Мемлекеттік кірістер органдарының кәсіби мерекесін түркістандықтар да ерекше атап өтті. 10 жылда атқарылған оңды істер мен басқарманың бет алысы баяндалып, жүзеге асырылған жұмыстарға шолу жасалды. Конгресс холл көпсалалы кешенде ұйымдастырылған салтанатты кештің қалай өткен келесі сюжеттен бірге көрейік. Мемлекеттік кірістер органдары әлеуметтік тұрақтылықты қамтамасыз етіп, құқықтық сауатты арттыруда айрықша маңызға ие. Салық түсімдерін кірпік қақпай қадағалап, экономикалық қауіпсіздік түйіндерін тарқатып отыр. Осылай деген облыс әкімінің орынбасары мемлекет қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Сөзінше, салық сақшыларының еңбегі ерен, маңызы зор. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен 2014 жылы 14 тамызда салық және кеден қызметтерін бір тур арқылы жаңа мемлекеттік кірістер комитеті құрылды. 10 жылдан бері мемлекеттік кірістер органдары еліміздің дамытуға айрықша үлесін қосып отыр. Облыс аумағында салық және кеден негізінде 31 түрлі қызмет көрсетіледі. Ағымдағы жылдың 7 ай көрсеткіші бойынша мемлекет қазынасына 403 миллиард теңге түсіп, жоспарлы меже артығымен орындалған. Сондай-ақ облыстағы кеден бекеттері арқылы тәулігіне орта есеппен 40 мыңнан астам экономикалық қарым қатынас жүргізіліп, 100 мың тоннаға жуық жүк тасымалданады. Облыс болып құрылғалы департамент тарапынан атқарылған жұмыстар нәтижесіне және облыс экономикасының қарқынның өсуінің арқасында жаңадан өндіріс орындары мен кәсіпорындарының ашылу салық түсімдерге де өзінің оң нәтижесін беріп, мемлекеттік бюджет жоспары жыл сайын орындалып, өсу қарқынымен қамтамасыз етілуде. Айта кетейік, салық төлеушілерге ақпарат беріп, сұрақтарына жауап қайратын бірыңғай байланыс орталығы жұмыс істейді. Орталыққа күніне 500-ге жуық салық төлеуші хабарласып, түрлі мәселелерін айтып жүгінеді.